Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Қазына Кезет каналына қош келдіңіздер. Біз бүгін ит пен мысық адамға қалай үйренді атты қызықты ертегіні тыңдайтын боламыз. Ендеше құлақ түрейік. Баяғы заманда бір кемпір мен шал болыпты. Балалары жоқ екен. Шал егін егіп, жинаған астығын қамбаға тығып қояды да, шетінен базарға барып сатып, шай тұзын айырады екен. Бір күні шал қамбадағы астығынан алып, базарға апарып сатпақ болады. Қамбаның есігін ашып қалса, тышқандардың өріп жүргенін көреді. Бірде-бір дәні бүтін астық қалмапты. Тышқандар жегенін жеп, жемегенін ортасынан қақ бөліп шаша беріпті. Мұның зардабынан кемпір мен шал қайғырыпты. Осы астықпен күн көруші едік, енді қайтеміз, деп зар еңірепті. Сол кезде бұлардың тұсынан өтіп бара жатқан мысық мұңдарын естіп, қастарына келеді де, неге сонша қайғырып тұрсыңдар, деп құйрығын бұлғаңдатады. Қайғырмай қайтейік, қарағым, деді шал мұңын шағып. Алаяқ тышқандар қамбадағы астығымызды талан-таражға салыпты. Соның жазасын беретін біреу табылар ма екен бұл дүниеден, дейді. Сол айтқаныңды мен орындаймын. Кәне көрсетші сұмырай ұры тышқандарды, деп тышқан құйрығын бұлғаңдатады да шалдың артынан ереді. Ендеше бері жүр, деп шал мысыққа қамбаның есігін ашып береді. Мысық құжынаған тышқандарды көреді. Енді есікті жауып қой да кете бер, дейді мысық шалға. Үй-үйдің арасын шарлап, аштықтан ішегі шұрылдап, қарны қабысып жүрген мысық қалың тышқанмен айқаса кетеді. Әп сәтте 5-6-ын ұстап қылғытып салады да тойып алады. Үйсіз-күйсіз айдалада қаңғып жүруші еді. Енді су өтіп жаңбыр тимейтін қамбада тұратын болды. Сөйтіп біраз уақыттан кейін тышқандар бұл маңнан бір жола безіп жоламай кетіпті. Соның салдарынан тамағы азая бастаған мысық кемпір мен шалдан: «Кәне, тағы қандай жұмыстарың бар?» деп сұрайды. Кемпір мысықтың жылтылдаған жүнін сипалап еркелетіп, тышқаннан құтылғандарына қуанысады. «Не қалайсың, кәне айт, тілегіңді орындауға әзірмін», депті шал. Мысық өзінің қалауын айтады. «Мен көп нәрсе сұрамаймын. Менің жалғыз-ақ тілегім бар. Тек үйлеріңнің бір бұрышынан орын берсеңдер болғаны». Кемпір мен шал мысықтың қалауын қабыл алып, үйлеріне кіргізеді. Мысыққа үй ішінде не істесе де ерік беріп, қайда жатам десе де тыйым салмапты. Үшеуі тату-тәтті бірге тұратын болыпты. Мысыққа кемпір күніне бір тостаған сүт береді. Сүтке тойып алған мысық жылы үйде пырылдап ұйықтап жатады. Тамақ іздеп ешқайда қаңғымайды. Бір күні түн ішінде шалдан қорасына қасқыр түсіп, бір-екі қойын жеп, басқасын жаралап кетеді. Мұны көріп шал қатты қамығады. «Осы қойдың сүтін қорек етуші едік, енді қалай күн көреміз? Бұл залымдардың зауалын беретін біреу табылар ма екен?» деп қайғырады. Сол кезде мысық шалдың қасына келеді де, құйрығын бұлғаңдатып еркелей сөйлейді. «Бар, ондай батыр. Мен соны іздеп тауып ертіп келейін», деп айдалаға жүгіре жөнеледі. Мысық жалпақ даланы шарлап итті іздейді. Бір кезде жер тіміскелеп сүмеңдеп жүрген итті көреді. Қасына барады да: «Мен сені іздеп келдім», дейді құйрығын бұлғаңдатып, маңғазданып.
Саған бір ақыл айтайын. Бүйтіп көрінген інді қазып сүмеңдеп тіміскілеп жүргенше, адамның қорасын күзетсең, қарның тоқ болады. Жылы, жайлы жерде тұрасың. Аштықтан бұралып жүрген ит айтқанына көнеді де, баста ендеше сол адамның қорасына деп құлшынады. Ал кеттік онда, деп мысық соңынан итті ертіп ауылға келеді. Шалдың үйіне келген соң, кемпір итке тамақ береді. Қарны тойған ит қораның аузына барып күзетке тұрады. Түнімен көз ілмейді. Түн қараңғылығы сейіліп, бозарып таң атқан кезде бір қасқыр қой қораға ентелей жетіп келеді. Аңдып жатқан ит шап беріп алқымнан ала түседі. Қасқыр өлдім талдым дегенде зорға құтылып қашып құтылады. Иттің ерлігін көрген кемпір мен шал, сен де бір ер жүрек батыр екенсің-ау, деп итті тамаққа тойдырады. Есік алдына үйшік салып береді. Сөйтіп, кемпір мен шал, мысық, ит төртеуі бір-біріне көмектесіп, қамсыз тұра береді. Мысық пен ит адам баласының қолына алғаш осылайша үйреніпті. Құрметті оқырмандар, біздің бүгінгі мысық пен ит туралы ертегіміз осымен тәмамдалды. Келесі қызықты ертегіні жіберіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.